Сәлем, достар! Бүгінгі тақырып: Пиндуодуо сайтына төлем картасын қалай енгіземіз және ажыратамыз. Пиндуодуо сайтқа кіріп, ең астындағы профильға басамыз. Сосын ортадағы мынау жерге басамыз. Қай жерге басу керек екенін мен қолдың смайлигін арнайы көрсетіп қойдым сіздерге. Үшінші заголовканы басып, Виза деген жерге басып, алтызначный код келеді, сол кодты енгіземіз. Мына жерге карта номерін бас теріп, астына қызылды басамыз. Картада қалай жазылып тұр, сол бойынша данныйларды мына жерге жазып шығамыз: аты жөніңізді, карта қай күнге дейін жарамды, картаның арғы бетіндегі үш значный кодты жазып, қызылды басамыз. Енгізілді картамыз. Енді қалай ажыратамыз картаны? Пиндуодуо сайтқа кіргенде, осы ортадағы жаңағы кірген жерімізге кіріп, үшінші заголовкаға кіреміз. Қайтадан Виза деген картаның үстіне басамыз. Жоғарыдағы осы бөлімді басамыз, бірінші бөлімін басамыз, ең астындағы жерді басамыз. Мына қызылдың астындағы «Картаны ажыратамыз» деген жерді басып, жаңағы алты значный кодты осы жерге енгіземіз. Болды, карта ажыратылды сізде. Алты значный кодты сақтап қойыңыздар Пиндуодуоға. Ертең ол зат сатып алғанда да сіздерге керек болады.